Сәлем, достар, сіздермен мен блогер Жандос. Бүгін біз прикол түсіретін боламыз. Ендеше кеттік. Бля, енді біз өлеміз. Бесеуміз де өлеміз. Давай, бірінші мен. Шик. Бастайық. Давай, қорықпаймыз, давай. Кім бірінші өледі екен? Бля, мен өлем, блядь. Давай, өлем. Мә, шеш. Енді менің кезегім. Я, өл. Мә, бля. Жоқ. Енді менің кезегім. Бля, өле алмаймын мен. Мә, бля. Енді менің кезегім. Мә. Мен өл. Мә. Енді мен қалдым. Өлейін ба, өлмеймін ба? Өлейін ба, өлмеймін ба, өлейін ба, өлмеймін ба? Мына опыт қалды ғой, бля, енді не істеймін? Отырамын енді мыналарды күтіп. Давай, бірінші не істейміз? Басымызды қысам, басымды қысайын ба? Мына мен деп алайық. Ей, ауыр ғой. Давай, басымды қысайық. Қос, о, бля. Көп, түш, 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 түш. Давай, сен жеңуің керексің бокстан. Мә. Давай, давай. Ай. Мә, чық, чық, түш, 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 түш. Шаршама, давай, давай. Сен жеңуің керексің. Ей, анау сен шығатын, анау бала қайда? Ей, мен мында жүрмін. О, қақ бас. Рингқа бар, бар. Сен жеңуің керексің, бойкасың. Ту-ту. Мә. Бля, өліп қалдым, бай болып қалдық қой. Жо, мен өлмейтін болдым. Йо, мен барамын шынымен мынаған.